Инновациялар мен жасанды интеллект, диджитал, заманауи озық үлгідегі технологиялардың өркен жайуы қолданыста жүрген үйреншікті бизнес ойларды түрлендіріп, тұтастай салаларды жаңғыртудың бірден бір жолы. Сарапшылар сандық жүйелерді ендіруге асықпайтындар алдымен бәсекеге қабілетіліктен айрылатынын алға тартып отыр. Мне кажется, бәсекелестік қаншалықты мықты болса, бизнесте де соншалықты ең озық технологиялар ендіріледі. Сәйкесінше, өнімділік артады. Кей елдерде түрлі себептермен бәсекелестікке шектеу қойылады. Дәл осында жағдайларда акционерлер жеке ісіне жаңаны ендіруде жігерге басымдық берулері тиіс. BCG компаниясы өкілдерінің айтуынша, Астана экономикалық форумы жаңа серіктестер табумен қатар, технология тұрғысында көш бастап келетін компаниялардың озық үлгілерін өз тәжірибесінде кәдеге жаратудың жақсы мүмкіндігі. Әсіресе жеке ісін енді бастағандар үшін тиімді саналады. Астанинский экономический форум — это прекрасная платформа. Астана экономикалық форумы пікір алмасуға арналған іскерлік алаң. Онда барша әлемнің сарапшылары бас қосып, тәжірибе алмасып, шеберліктермен бөлісе алады. Бұл әсіресе Қазақстанның экономикасын жетілдіру үшін жасалған жақсы қадам. Жаһандық деңгейдегі ең ықпалды алаң өз ісінің үздік мамандарымен жекелей танысуға жол ашады. Сарапшы инновациялық тұрғыда түрлену экономиканың барлық салалары үшін аса өзекті деп санайды. Маманның айтуынша, техникалық жарылыс Қазақстанның әлемдік көштен қалмай жетілуінің басты кепілі.